Қарағанды облысының екі әкімі Бауыржан Әбдішев мерзімінен бұрын шартты түрде бостандыққа шығатын болды. Бұрынғы премьер-министр Серік Ахметовтің сыбайласы ретінде 20 шенеунікпен бірге сотталған Әбдішевтің де өтініші қанағаттандырылды. 19 айды түрмеде өткерген бұрынғы әкім бостандыққа дәл өзінің туған күнінде шығуы мүмкін. Тергеу басталған сәттен кәмелеттік жасқа толмаған екі балам, оның бірі диабетке шалдыққан 5 жасар балам мен 80 жасқа келген анама күттім керек деген Бауыржан Әбдішевтің өтінішін судьялар 20 айдан соң қанағаттандырды. Өйткені тергеу барысында бұрынғы шенеунік жазасының жартысын өтеген, бірақ түрмеден 1 жыл 4 ай 4 күнге ерте шыққалы отырса да Әбдішев сұсты көрінді. Тек көптен күткен үкімді естіген жақындарының қуанышында шек болмады. Постановил ходатайство осужденного Әбдішева Бауыржана Тікевича об условно-досрочном освобождении от назначения наказания судом наказания удовлетворить. Бірақ Бауыржан Әбдішевтің өзі сот залын торуылдап тұрған тілшілер түгілі жақындарымен де тілдескісі жоқ. Тек тордың ар жағынан қорғаушысымен ғана сөйлесті. Ал сот шешіміне сай шартты түрде бостандыққа шыққалы отырған бұрынғы әкім Қарағандыдан алысқа ұзамауы тиіс. Өйткені қазір 202 миллион теңге өндіргісі келетін қала әкімі Нұрлан Әубәкіровтің арызы бойынша сот отырыстары өтуде. Ал мемлекеттік қызметке әлі 4 жылдай араласуға құқығы жоқ. Сот үкімі 15 күннен кейін заңды күшіне енеді. Ал оған дейін шешіммен келіспеймін дегендерге кері шағым түсіруге болады. Бірақ Бауыржан Әбдішевтің қалған 1 жыл 4 айын бостандықта өткізуіне қарсы емеспіз деп күні кеше ғана прокурорлар мен зардап шегуші тарап айтқан болатын. Сондықтан экс-әкім 2 аптадан кейін, яғни өзінің туған күнінде бостандыққа шығады деген болжам бар. Айта кетейік, осыған дейін Мейрам Смағұлов мерзімінен бұрын босап шыққан еді. Ендігі кезек атышулы істің басты фигуранты Серік Ахметовте. Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев 2015 жылдың соңында жемқорлық ісі бойынша кінәлі деп танылып, 5 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Артынша апелляциялық алқа мерзімді 3 жылға қысқартқан еді. Мемлекеттің миллиондарын жымқырды деген атышулы істің фигуранттары ретінде экс-премьер-министр Серік Ахметов және тағы 20 шенеунік болған. Лауазымды тұлғалардың барлығына қызметтерін асыра пайдалану, бюджет қаржысын жымқыру және кәсіппен заңсыз тұрғыда айналысу баптармен айып тағылған еді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Информбюро 1 арна, Қарағандыдан.